biz bakıt değilmiz. Neye etkene bizden medeniyetimiz, salt tastırımız bəri bizden dinimizden teren ştaskan. Tarihimizde de solay. Sol için biz Şakarım, Abay Kunanbayev sekti tolğalarımızdan negizi ülge alsaq jetip jatır. Kazir kezde jastar aytat, jetistikke jetu jolınız deyit. Брэйн Трейсиді оқиды, Стивен Ковиді оқиды. Неше түрлі шетелдік тренингтерге барады. Барғаны жақсы, жан-жақты даму керек. Бірақ соны Абай атамыз төрт ақ ауыз сөзбен айтқан жетістікке жету жолын. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіне құлық сақтап, өзіңе сен білім мен еңбегіне алып шығар сені екі жақтап деп. Қараңыз қайттан білімді айтады, және де еңбекті айтады. Мына қазақта айтады, еріншектің соқасы көлеңкеде тұрақтайды дейді. Еріншек болмау керек. Бай мен кедейдің баласын білім ғана теңестіреді дейді. Сол үшін жастарымыз қазір жан-жақты білімді болатын болса, бізге, үмметімізге де, қоғамымызға да қазіргі кезде әр салада өзін ісін маманы керек. Өзін ісін, өзін жұмысын жауапкершілікпен атқаратын. Сол кезде еліміз ел болып, сол кезде қазақ алдыңға сыртуады деп ойлаймын. Егер де әр адам өз жұмысын үлкен жауапкершілікпен атқаратын болса. Құранда қаншама жерде білім туралы қайталанса, демек мұсылман адамға білім де парыз. Өйткені құлшылығымыз біздің ораза мен намазбен шектелмеу керек қой. Егер де біз соны түсінетін болсақ, ең дамыған, ең мықты мұсылмандар болар еді деп ойлаймын. Міндетті түрде білімге қатты көңіл бөлуіміз керек.